менің жанымда дәл қазір Жапониядан келген Димаштың жан күйері фаны Dears, how are you? Good evening. How are you? I'm fine, thank you. So you came from Japan? Yes, yes, Japan. And your name is Naoko Kurosaki. Yeah, Naoko бізбен бүгін бірге Алматының төріне арнайы Димаш үшін келді. Және де Naoko 67-де. 67, yeah, you said. I'm going to be 67. 67-де мінекей, және де бұл Қазақстанға Naoko-ның 3-ші рет сапарлап келуі. Special for Dimash, yes? Yes, of course. Mm-hmm. Of course. This is my second time anyway. Yeah. Димаштың екінші концерті, мінекей, Қазақстандағы екінші концертіне қатысып жатыр. Ал оған дейінгісіне барлығына дерлік қатысты, мінекей, Наука ханым. Және де енді экранда көріп тұрсыздар. Науканың мінекей сырғасы ерекше, қазақтың көк туы, әдемі мінекей туы бейнеленген. Димаштың енді құрметтеп, мінекей, осындай символиканы да өзімен бірге алып, тағып алды. Және де енді can you please in your hand now is these are Japanese candies and especially for the throat, so I want to give some for you. Okay, міне Наока ханым Жапониядан арнайы кәмпиттерін алып келген екен. Енді қазақтың әдемі дәстүрі бар ғой, шашу деген. Қазір сол енді шашуды көрерменге, мына тұрған көрерменге біз шашу шашпақпыз. Бұл да үлкен әдемі ырым емес пе қазақтың? You know, yeah, Kazakh tradition, шашу. Шашу, yes, I know. Can you please give me some of the... Sure. Міне, Жапониядан келген тәтті сый, той бастар деуге де тұрарлық.